Сонымен тақырыбымыздың аты потенциал тосқауылдан өту. Енді бір әрбір есепте біз негізгі қарапайым есептерді қарастырыватырмыз. Әрбір есепте бір жаңалық болу керек. Бұрынғы классикалық физикадан айырмашылық көрінуі керек. Сөйтіп біз жаңа кванттық механика деген şu kuantum fizikanın bir bölümünü karıştırmadınız. Yedi bugünkü tahtta mesela tosqauıl turalı bunda da bir jağalık açılat, onu sonunda görüyoruz. Al azışı tosqauıl da edeyim. Tosqauıl degen bir kedergi. Onu potensial nereme sipattaydı. Bizde mesela surette V0 degen tosqauıldır büyüklüğü, potensialdığı energiye. Al endi kelgen bölşektin energiyası E толугу деп жазылат. Эгер E деген V'dan кем болсо, онда ондай бөлшек тоскоолдон өтө албайт. Бул классикалык физикадан белгилүү. Ал энди кванттык механикада башкача болоюн деп тур. Осы бөлшек тоскоолдон өтүп кетет, аны туннелдик эффект деп атайт. Оңой болуу үчүн биз тик бурчтуу тоскоолду караштырабыз. Ал энди бир эсеп чыгарууда кванттык механикада негизги маселе шегинге теңдөөнү жазуу, сонун чечимин табуу. Ал энди мына эсептерде толук облусту бөлек облустарга бөлөт. Сол жерде жанагы потенциал энергия карапайым болуу керек. Энди биздин сүрөттө көрүнүп тур, биз үч облуска бөлүп турбуз. Биринчи облуста потенциал энергия жок. Екінші облыста бар V0, үшіншіде жоқ. Осы үш облыс үшін шегінгір теңдеуін жазамыз. Оның шешімін табамыз. Шешімін енді бұрыннан білеміз жалпы. Сонымен шешімі пси 1, пси 2, пси 3 деген үш толқындық функция. Экранда көріп тұр. Ал енді бір осы жерде айтып кетейін тұрадыңыздар. Енді бір мөлдірлік коэффициент дегенді енгіземіз. Ол D деген әріппен белгіленеді. Мына жерде 2 де 7 деген формула. Так, мөлдірлік коэффициент деген бөлшектердің қандай бөлігінің өтетінін көрсетеді. Енді толқындық функциялары жалпы түрде жаңа жаздық. Енді оларды дәл анықтау үшін олардың коэффициенттерін табу керек. Ол үшін шекаралық шарттарын пайдаланады. Так, соны пайдаланып коэффициенттерін табуға болады. Сонымен біз мөлдірлік коэффициентті жаза аламыз. Мына көріп тұрсыңдар жазудан. Сонымен бір формула шығып тұр тағы да. Содан кейін бір жалпы түрде формуланы жазып қойдық. Ал енді қазір бір әңгімені әуелі айтып қояйын. Мына туннельдік эффект бөлшектердің толқындық қасиетіне байланысты. Кәдімгі бөлшек еш ішінде өте алмайды, а толқын өтуі мүмкін. Сонымен біз тағы да бөлшектердің толқындық қасиетін көріп тұрмыз. Сәл ғана енді мен бір мына коэффициент туралы шамалы айтайын. Коэффициент те экспоненті болып тұр. Экспоненттің жаңағы көрсеткіші бар. Экспоненттің көрсеткішінде минус тұр. Сондықтан егер шама үлкен болса, D деген коэффициент кішірейеді. Сонымен былай формулаға қарасақ, мысалы, ана бір жуық формуланы қарастырсақ, сол жерде бір A деген ана ені бар, P тосқауылдың. Сол ені үлкен болса, коэффициент аз болады. А вот мына 2,12 деген формулада сендер бөлшектің массасын көріп тұрсыңдар. Вот егер сол бөлшектің массасы үлкен болса, коэффициент аз болады. Кәдімгі дененің массасын килограммдап қойсаңыздар, коэффициент 0 болады ғой. Сонымен тағы да бұл мөлдірлік коэффициент тек элементар бөлшектер үшін орындалады. Көрінеді экспериментте солай. Ну, сәл ғана тағы да
Ne bir potansiyalı ne de men yenin ayrımı tır. O degen eşin toskaldın büyüklüğün sipattay. Büyük bolsa, toskal büyük bolsa kersen az var. Sos toskaldın yeni ülken bolsa. Toskal juan bolsa, onda tağı da kersen az ayat. Ajal bunda kersen var. Bu kersenlerin bәріне eksperimentte дәлелденген. Ал енді бір осы енді бір эффекті деген көрнекті жер бар ма десеңіздер, бұл деген мысалы ядро физикада альфа драу процесі. Шын мәнінде альфа бөлшектің энергиясы жетпейді ұшып шығуға, бірақ ол ұшып шығады. Вот егер осы концептті пайдалансақ, дәл түсіндіруге болатын процесті. Сонымен осылай біз тағы да бөлшектердің толқындық қасиетін көріп отырмыз кванттық механикада. Жақсы. Сау болыңдар.